Атырау облысына қарасты Құлсары қаласында тасқыннан зардап шеккен 62 отбасы баспаналы болды. Жаңа үйлердің ішкерлеу жұмыстары да аяқталып, инженерлік желілер іске қосылыпты. Еске салайық, осыдан 4 ай бұрын өңірде баспанасыз қалған азаматтар үшін бірден 100 үйдің құрылысы басталған еді. Оның 80-і Қазақстан халқына қорынан, ал 20-сы жергілікті бюджет есебінен салынған. Қалған үйлер осы айдың 20-сынан бастап біртіндеп табысталады. Тақырыпты атыраулық әріптес тарқатады. Бүгін құлсарлықтар үшін ақтүйенің қарны жарылған күн. Көктемде баспанасын су басқан тұрғындар бұған дейін ағайын думаның үйін жағалап жүрген еді. Енді міне баспана бақыты бұйырды. Автодорожный мекенінде тұрамын. Осы кеше апрельден бастап суға кеткеннен арыз тастадым. Үйдің іші енді көңілімнен шықты. Жаңа бәрін аралап көрдім. Әдемі екен, үлкен екен, кең екен, жарық. Өте қуаныштымын. Қуанышымда шек жоқ енді. Жаңа үйде барлық жағдай қарастырылған. Су, жарық, инфрақұрылымдық желілер де тартылыпты. Әр бөлме кең жайлы. Оның үстіне ауданның да әлеуеті артып, жағдайы жақсарып жатқан көрінеді. Мәселен, мұнда келер жылы спорт кешені мен жайлы мектептің сондай-ақ балабақшаның құрылысы басталмақ. Одан бөлек жергілікті мердігер мекемелердің демеушілігімен ашық спорт алаңы да салынады. Ең бастысы басымыз аман болсын. Әрқашанда тек қана жақсылықтың жағдайында болайық, әрқашанда бірлікте болайық. Баршаңызға дендеріңізге саулық, отбасыларыңызға амандық тілеймін. Әр үйде бақ береке кетпесін. Осы салынған үйлердің барлығы да құтты үй болсын. Қазір аталған жаңа ықшам ауданның 9 көшесіне асфальт салынып жатыр. Мұндағы 80 үй Қазақстан халқына қоғамдық қорының қаражатына, ал 20-сы жергілікті бюджет есебінен салынған. Құрылыс жұмыстарына жергілікті 8 мердігер мекеме жұмылдырылыпты. Еске салайық, көктемгі тасқында бір ғана Құлсары қаласының өзінде 2642 үйге залал келген. Кейіннен 1454 үй бұзылып, 1187 баспана күрделі жөндеуден өтті. Бүгінде зардап шеккен азаматтар тиісті өтемақыны толығымен алған. Жұлдыз Қайратқызы, Фархат Тәжібаев, Алматы телеарнасы, Атырау облысынан.